Қазақстан мен Грекия арасындағы дипломатиялық қатынастардың 30 жылдығына орай Грекияның Ахарне қаласында достық ескерткіші ашылды. Ел астанасы Афинадан 11 шақырым жерде орналасқан шаһарда тарихи отанына оралған 30 мыңнан астам қазақстандық грек тұрады. Олар қазақ еліне, халқына тағзым ретінде осы жобаға қаржылай демеушілік көрсетіп, жүзеге асырған. Қоладан құйылған ескерткішке зәйтін бұтағымен қоршалған алма бейнеленген. Зәйтін Грекияда бейбітшілік пен гүлденудің белгісі болса, апорт алманың отаны Қазақстан екені паш етті. Ашылған ескерткіш нағыз қоғамдық дипломатияның үлгісі деп ойлаймын. Аталған жоба биыл екі ел арасындағы ынтымақтастықтың оң динамикасын жалғастырады. Жылдың соңына дейін тағы да басқа маңызды іс-шаралар жоспарланып отыр. Қала әкімдігіне қарама-қарсы орналасқан алаңда ашылған монумент Қазақстан мен Грекия арасындағы достықтың дәлізі. Біздің қаламызда әр жылдары Қазақстаннан көшіп келген гректер тұрады. Олар екі ел арасындағы алтын көпір. Достығымыз күшейе берсін.